Көшбашы партиятынан кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда. Бұл жолы олар Аққайың ауданына қарасты Смирнова селосына барып, тұрғындармен кездесу өткізді. Кейін жергілікті халыққа қызмет көрсету орталығына барып, мамандармен тілдесіп қайтты. Жиында Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі депутаттығына Нұротан партиясы атынан үміткер Геннадий Зенченко еліміздегі ынтымақты сақтаудың маңызына тоқталды. Сегодня самое главное наше достижение – это в нашей многонациональной стране – это мир. Біздің еліміздегі ең басты жетістігіміз – ол бірлігіміз деп анық айталамын. Шынымен де, ынтымақ болмаса, бір шаңырақ астында әртүрлі ұлт өкілінің өмір сүруі мүмкін емес еді. Бірлігіміздің арқасында Қазақстан одан әрі дамып, өркендей бермек. Кейін халық қалаулысы болуға ниет білдірген жандар Нұротан партиясының Аққайың аудандық филиалына бағыт алды. Ел ертеңі жастардың қолында деп елбасымыз айтқандай, үміткерлер жастар арасындағы жұмыссыздық мәселесіне де тоқталып өтті. Қазір көптеген жастар өмірлерін телефонсыз елестет алмайды, алайда бұл дұрыс емес. Ел ертеңі жастардың қолында. Егер ұл-қыздарымыз жанына жақын, қызықты жұмыспен айналысса, өздері де табысты, елдің болашағы да жарқын болмақ. Бұл күні парламент мәжілісінің депутаттығынан кандидат Геннадий Зенченко Аққайың ауданында 30-ға жуық кездесу өткізді.